Швецияда орасан кибершабуыл есірнен 800 азық-түлік дүкенінің жұмысы тоқтап қалды деп хабарлайды Euronews. Сарапшылардың пайымдауынша хакерлердің негізгі мақсаты Кассея америкалық бағдарламалық қамтамасыз ету жүйесін істен шығару болған сыңайлы. Себебі кассалық аппараттарға бағдарлама жеткізуші швециялық Visma S-com жүйесі дәл сол Кассеясыз жұмыс істей алмайды. Қысқасы, Швециядағы куб сауда жүйесіне тиесілі дүкендерде кассалар дұрыс жұмыс істемей қояды. Латын Америкасы елдері құдды бір жанартаудай атқылағалы тұр деп жазады Project Syndicate авторы. Аймақтағы бірінің үстіне бірі жамалған проблемаларды қалай шешуге болады. Басылым сарапшысы экономист Кеннет Роговтың жазуынша, Латын Америкасының экономикалық статистикасы түзеліп келе жатқанымен берешек нарығында ешқандай өзгеріс байқалмайды. Қоғамдағы фундаменталды наразылық өршіген сайын, бұл көрсеткіштің қалыпсыз қалуы сарапшыларды мазаламай қоймайды. Сонымен қатар аймақта бір тәулікте COVID-19-ды жұқтыру дерегі бойынша көрсеткіштер дамушы елдермен салыстырғанда 4 есе ұлғайған. Елдегі саяси жағдай шиеленісе түскен соң негізгі капиталдағы инвестиция өсімі тоқтады. Салдарынан өнімділік өсімі мардымсыз болып кетті. Ең қиыны мектеп жасындағы балалардың 1,5 жылы зая кетті. Себебі олар пандемия кесірінен орта білімнен қол үзіп қалды. Осылайша ақыш тұрмақ Азия елдерінің білім деңгейінен қалып қойды деп жалғастырады өз ойын мақала авторы. Өңірдегі нақты экономикалық өсім өнімділіктің артуынан емес, шикізат тауарлары бағасының өсуі мен тікелей байланысты. Міне осы жайтта аса қатты алаңдатады, дейді Project Syndicate сарапшысы. Кейінгі жылдары ақыш Латын Америкасы елдеріндегі түйткілдердің түйінін тарқатуға аса қатты араласқан жоқ. Бірақ енді Роговтың пайымдауынша бұл жағдай жуық арада өзгеру ықтимал. Мәселен, бұл аймаққа ең алдымен вакцинация жүргізу бойынша ауқымды көмек қажет. Сондай ақ ресми Вашингтон Латын Америкасы елдерімен арадағы сауда байланыстарын нығайтып, Дональд Трамптың протекционистік шараларын жойса аймақтағы экономика жағдай оңалуына сеп болар еді деп қорытындылайды Project Syndicate. Футболдан Еуропа чемпионаты басталғалы коронавирусты жұқтырғандар саны артты деп дабыл қағады дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы. Бұл туралы Нью-Йорк Таймс басылымы баяндайды. Футбол матчын тамашалау үшін стадиондармен қоса дәмхана мен барларда жиналатын адам қарасы көбейіп кетті. Салдарынан Еуропада екпе-егу науқанының сәтті жүріп жатқанына қарамастан, коронавирустың жаңа бір толқыны басталып кетпесе болар еді, дейді мамандар. Мәселен, Шотландия денсаулық сақтау министрінің мәліметінше, маусым айының ортасында Лондонда өткен кездесуден кейін 2000-нан астам адам коронавирус жұқтырғаны анықталды. Матчтарды тамашалауға қатысты енгізілген шектеулерден шаршаған жанкүйерлер келесі жылға ауыстырылған Еуропа чемпионатын сарғая күтті. Осы кездесулерді өз көзімен тамашалауға асықты. Алайда Еуропада коронавирусқа қарсы екпе салдыртқандар жалпы халық санының 1/3-нен аз. Демек, вирусты жұқтыру мүмкіндігі жоғары деп жазады басылым. Сарапшылардың айтуынша, футбол чемпионатына баруға арналған сапарларға қатысты талаптар қатаң емес. Енді оның салдары жаздың соңы немесе күзде байқалып, Еуропадағы жағдай қиындай түсуі мүмкін деп болжайды мамандар. Қазіргі Норвегия жерінде кезінде Эвересттен биік шыңдар болған сыңайлы. Бұған Берген университетінің геологтарының зерттеуі дәлел. Ежелгі алып таулардың жайы туралы Форксның ғылыми көпшілік басылымы баяндайды. Журналист Борда Мунсынның жазуынша, норвегиялық таулар қазіргі Гималайға қатты ұқсас келген тәрізді. Таулардың биіктігі 10 метрге дейін жеткен көрінеді. Демек, қазіргі жер бетіндегі ең асқар 8849 метрлік Эверест шыңынан биік болған деген сөз. Біз білетін таулы тасты Норвегия осыдан 425 миллион жыл бұрынғы орасан апат салдарынан пайда болған. Ол кезде Гренландия аралы мен Еуропа құрлығы қосылып, нәтижесінде таулар түзілген болатын. Ғалымдар оны скандинавиялық каледониттер деп атайды. Міне сол жер жаһандағы ең биік таулар болуы мүмкін деген болжам бар. Өйткені ғалымдар Мюре-Громсдал губерниясынан ұсақ алмаз тастарын тауып алыпты. Мұндай тым қатты минералдар тек өте биік таулардың етегінде түзіледі. Алайда бұл болжам шындыққа саятын болса, ежелгі ең биік шың қайда кетті деген сауал туындайтын болар деп ары қарай өз ойын жалғастырады журналист. Осыдан шамамен 400 миллион жыл бұрын қос құрлық бірте-бірте бір-бірінен ажырай бастайды. Оның бірі Балтика, яғни қазіргі Норвегия, ал екіншісі Лаврентия, яғни қазіргі Гренландия аралы. Міне сол кезде осыған дейін Норвегия жеріне енген таулар қайта шегінген сыңайлы. Батыс Норвегияның кейбір жерлерінде таулар 50 тіпті 100 шақырымға дейін артқа шегінген сияқты деп топшылайды геологтар.